Баршаңызға сәлем. Бүгін біз сіздермен ет қосылған омлет дайындайтын боламыз. Олай болса, видеоны толығынан көріп, подписка, лайк және комментарий қалдырып жіберіңіз. Тамағымызды дайындау үшін бізге аз ғана мөлшерде оливковое масло қажет. Майлылығы төмен фарш қажет, және фаршымызды осылай жақсылап қуырып алатын боламыз. Bir piyaz, видеодағыдай жұқа етіп туралған және де турап болғаннан кейін еттің үстіне салып, араластырып қуырамыз. Тұзын, бұрышын және кептірілген чеснок қоссаңыз болады. Жақсылап араластырамыз. Келесі кезекте теркадан өткізілген сырды аламыз. Кез келген сливочный твердый сырды алсаңыз болады, және міндетті түрде ыстықта еритін болғаны жақсы. Сырдың жартысын алып, жұқа қабаттап, еттің үстіне сеуіп шығамыз. Келесі біз жұмыртқаларды жарамыз басқа ыдысқа, және де тұзын салып, сливки, яғни кілегейді, менде 33% кілегей құйып араластырамыз. Венчиктің көмегімен бір келкі болғанша жақсылап араластырамыз массаны. Дайын болған массаны пісіп жатқан еттің үстіне құямыз. Видеода көріп отқандарыңыздай барлығын түгел еттің үстін жауып тұратындай етіп құямыз да, қалған сырымызды осының үстіне сеуіп шығамыз. Барынша сыр көп болса өте дәмді болады. Және 180 градуста 20 минутқа духовкаға салып қыздырамыз. Дайын болған тамағымызды алып, тарелкаға салып, сәндеп, үстіне зелень турап салсаңыз да болады. Өте дәмді, таңғы ас ретінде де, түскі ас ретінде де берсек болады. Астарыңыз дәмді болсын. Менімен бірге болғандарыңызға үлкен алғыс, және де каналымызға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.